Ең қауіпті мамандықтардың бірі өрт сөндіруші. Петропавлдағы нөмір 5-ші өрт сөндіру бөлімінің мамандары жап жаңа шақырудан оралды. Олардың батылдығы мен шапшандығының арқасында бас көтерген от әрі қарай тарамай жедел сөндірілген. Жігіттер бөлімше командирі Қайырнас Қайырбектің басшылығымен жұмыс істепті. Азамат бұл салада 6 жылдан бері еңбек етіп жүр. Құтқарушы болу бала күнгі арманым емес дейді жерлесіміз. 21 жасында теріскейлік полиция атануға тырысыпты. Алайда таңдауы бір-ақ күнде өзгерген екен. Негізі документ жинап атқан кезде полиция саласына жинап атқан едім, бірақ көрші үйде өрт болған кезде келген ол кездегі ойым бойынша үлкен машине, мықты-мықты жігіттер үйге кіріп баллон алып шықты, соған көріп мен де таңғалып кішкене осы салаға көрейін дедім мен де. Қайырнас Қайырбек қызмет ететін нөмір 5-ші өрт сөндіру бөлімі Береке шағын ауданында орналасқан. Бұл аумақта тар көшелер, жер үйлер көп. Төбесі көк тіреген баспаналардың да саны ұлғайып келеді. Соңғы шақыртулардың бірінде азамат 5 қабатты үйге барыпты. Онда подъезд отқа оранған екен. Соған барған кезде подъездің ішінде көк түтін, то есть ештеңе көрінбейтін түтін. Дыхательный аппарат арқылы үстіндегі этаждағы адамдарды құтқарып, үйде екі кішкентай бала болды, біреуі 2 жаста, біреуі 5 жасар шамалас. Подъездің ішіндегі бүкіл адамдарды құтқарып, таза ауаға шығардық. Қайырнастың басынан өткен осындай оқиғалар өте көп. Бәрін бірдей айтпайды. Себебі отбасым алаңдайды деп қорқады. Жақында жерлесіміз Қостанай облысынан оралды. Көрші өңірде өрт сөндіруші алапат отпен күрескен. Нақтырақ айтсақ, үйлерді қызыл жалыннан қорғаған. Ал осындай батырларымызға лайықты жалақы төленіп жүр ме? Бұл қоғамда жиі қойылатын сұрақ. Жалақымыз туралы айтсақ, көпті дей алмаймын, азды дей алмаймын, бірақ төтенше жағдай министрімен және Қазақстан Республика президентінің айтқаны бойынша жылдан жылға жалақымыз көбейеді деп айтты, соны сенеміз, күтеміз. Жалақы артады. Болашақта құтқарушылардың табысы полицейлермен және ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерінің кірісімен бірдей болмақ. Бірақ бұл саланы ақша үшін таңдаған жоқпыз. Адам өмірі әлде қайда қымбат, дейді Қайырнас Қайырбек. Түсірілім барысында өрт сөндірушілерге тағы бір шақырту түсті. Мамандар асығып соған кетті. Самал Жүнісова, Александр Янсен, МТРК.